Assalamu alaikum Jawhar Anasının көрермендери. Бизде бүгүн жаңга бағдарлама. Бағдарламамыздын аты халыктан сурайык деген атау коюп жатırmız. Энди сол көшөгө чыгып халыктан интервью алуу аркылуу халыктан туундаган сурактарды сурайтын болабыз. Энди халыктан жалпы бизге кандай сурактар туундайт? Не сурасак болот? Энди эки өзүңүз билесиз го, мешке келгенде халык бизден эмне сурайт? Яны намаз жайлы сурайт, ораза жайлы. Садака жайлы энди кандай да бир туундаган сурактар болсо, ал арине шаригат жагынан имамдардан сурайт. Онда биз энди зекет жайында бир сурасак, ораза айы жакындап келатыр. Айя, энди осы Рамазан айында халыктан сол зекет маселесинде көп сурактар кеп туундап жатат бизге. Энди сол сурактын өзүн сол халыктын өзүнө коюп, ар карай сону түшүндүрүү керек болуп калды. Ал онда кеттик. Ал кеттик онда. Зекет дегенimiz не? Бир нысап мөлшерине жеткен кезде энди 5%'ның бири го зекет берүү. Сол энди 5%'ның бири болгон себептен ал бир нысап мөлшери бар. 85 грамм алтын энди имам азам мазхабы боюнча. Сол 85 грамм немесе 40 койдан бир кою сол сыякта. Сосын көбөйсө содон артып кете береди го. Зекет деген ал ар кимдин несибесине карай Кудай берет деген сөз. Зекет берсең, Алла саған екі есе береді. Мүмкін мың есе беретін шығар. Оны бір Алла біледі. Оны зекет берген де бар, бермеген де бар. А бермеген азамын ғой мен. Сөзім жоқ. Әрбір мұсылман адам өзі балиғат жасына толғаннан кейін өзінің жағдайы бар. Өзінің мөлшері бар ғой. Өзінің шариғатта бекіткен сол мөлшерден асқаннан кейін ар бир адам өзі сол жағдайға жеткеннен кейін беруге тиіс деп ойлаймын. Сол кезде көп проблемалар да шешіледі деп ойлаймын негіз. Жылына бір рет өзінің дүние мүлкінен, байлықтарынан немесе малынан солардың белгілі бір шариғатта көрсетілген пайызы бойынша Алла жолында халыққа, мүшкіндерге немесе мешітке барып тапсырады. Зекет діннің белгілеген мөлшері бойынша бай, ауқатты болып саналатын мұсылмандардың әр жылы дүние мүлкі мен ақшасының 40-тан бірін кедей мұсылмандарға беруі. Зекет Құран кәрімде намазбен бірге 37 жерде кездеседі. Зекетке осыншалықты көп тоқталуы оның ислам дінінде үлкен мәнге ие екенін білдіреді. Зекет жүректі сараңдықтан, дүние мүлікті рухани кірден тазартатын, бай ауқатты адамдардың шапағат, мейірім сезімдерін оятатын ғибадат. Зекеттің аясында кедейлердің көкейлеріндегі көре алмаушылық және қызғаныш сезімі жойылады. Өздеріне жәрдем ететін ауқатты адамдарға деген сүйіспеншілік және құрмет сезімдері пайда бола отырып, халық арасында бірлік, бауырмалдық сезімдер үстемдік етеді. Зекеттің берілетін уақыты. Оның уақыты жоқ. Кез келген уақытта бер. Оның бір белгілеп қойған уақыты жоқ, себебі бір жылға толса болды, бере беру керек. А бірақ я, енді ана сауапты көбірек алғысы келген себептен көбісі ораза айын алып келеді. Жылдың қай уағында да болса да беруге болады. Бірақ ең негізі дұрысы сол мына Рамазан айындағы ораза кезінде кәдімгі өзі шартты түрде кәдімгі сауапты көп алатын әрбір жасаған амалдарына Алла тағала еселеп сауап жазатын қасиетті айымызда берген дұрыс деп естіледі. Зекет неге жылына бір рет беріледі? Менің ойымша солай естігем енді. Зекет кімдерге беріледі? Зекет мына адамдарға беріледі. Мұқтаждар. Діни мөлшер бойынша бай болып саналмайтын, нисап мөлшерінде дүние мүлкі жоқ адамдар. Кедейлер. Еш деңгесі жоқ адамдар. Борштылар, қарызынан тыс дүние мүлкі нисап мөлшеріне жетпейтін адамдар. Жолаушы, өз елінде дүние мүлкі болса да жолда ақшасыз қалған, қолында еш деңгесі жоқ адамдар. Бұл адамдарға үйлеріне жете алатындай мөлшерде зекет беруге болады. Алла жолындағылар. Бұлар қажылық үшін жолға шығып ақшасыз қалғандар және барлық жұмысын тастап ғылым жолына түскендер. Зекетті кез келген адам бере ала ма? Кез келген адам беру керек. Қалтаң көтерсе. Енді қалтаң көтерсе, қалтаңға қарай. Мен байдың баласы емеспін әрине. Бірақ зекет мен беруге тиістімін. 10 теңге болса жартысын жарып бер дейді. Бүтінде бөліп бер дейді. Зекетті кез келген адам болғанда ол енді дін бойынша мұсылман болу керек. Осы Аллаға және пайғамбарға куәлік берген адам болу керек.
Сол мусулман адам, жана жагдай бар адам. Негиз соган келип тирелип турго негиз барлыгы. А, жок. Ол биз мисалы мөлшерге жеткен, мисалга бир адамдын мал тууралы, мисалга кой 40 койдон асса, 40-40 койду бери керек. Жыл сыйыр болса да сол сыякта. 40 сыйыр болса, мисалы бир сыйыр бери керек деген сыякта. А, энди акчалай болса жаңагы миллион теңге болса, сонун 22.5% берилет. Зекет кимдерге берилмейт? Әке шеше, ата әжелерге, ұлына, немерелеріне, қызына, қызының балаларына және шөберелеріне. Бай адамдарға, мұсылман еместерге, ерлі зайыптылар бір-біріне. Зекет пен садақаның айырмашылығы қандай? Енді пітір садақасы ол, енді шамасы келгенше берет, оған бір фарз емес ол. Фарз амалға жатпаған себептен оны kim kalaganca verir. Onun da bir katıp kalan mülşeri yok. Onu kim kalay verir özü bilir. Bırak onu dini baskarmanın bir belgilegen soması var sonunu berse, sonradan kalan artıgın özü bilir kança verir. O bırak şimdi bir farz demiş. Zeket farz. Bir de böyle. Peter Sadaka degen otbasıga арналган мисалы бир отбасынын атынан жана бир адам берсе де негиз жеткиликте. Ал зекетте негизи жагдайы жеткенден кийин ар бир адам берүү керек. Зекет берилүү кажет дүйнөлөр мен зекет мөлшөрү. Зекет болуп берилүү керек нерселердин нисабы мен алардын мөлшөрү мынадай. Алтын. Эң кем дегенде 80.18 грамм, немесе одан да көп болса онун 40-1 бөлүгү. Күмүш. Эң кем дегенде 561 грамм, немесе одан да көп болса, сонын 40-1 бөлігі. Ақша. Эң кем дегенде нисап мөлшерінде немесе одан да көп ақшаның 40-1 бөлігі. Ақшаның нисабы ең аз дегенде 80.18 грамм алтынның құнындай ақша болуы керек. Сауда-саттық тауарлары. Эң аз нисап мөлшеріндегі ақшаның құны немесе одан да көп сауда-саттық тауарларының 40-1 бөлігі. Қой мен ешкі. 40 қой немесе ешкіден 1 қой немесе 1 ешкі. Сыйыр немесе қодас. 30 сыйыр немесе қодастан 1 жасар тайынша. Түйе. 5 түйеге 1 қой немесе ешкі. Құрметті көрермендер, зекет дегеніміз не? Зекет кімдерге беріледі? Біз оны жоғарыда айтып өттік. Енді зекет берудің тиімді жолы. Ол қандай жол? Әрине, ол міне біз қазір қолданыста жүрген терминал. Яғни біз бұл терминалмен оңай карталарымызға ақша жүктей аламыз, ұялы телефондарымызға бірлік жүктей аламыз. Және де осы терминал арқылы сіз жыл бойы жинаған зекетіңізді осы терминал арқылы бере аласыз. Міне терминалда зекет қайырымдылық қоры деген бөлім бар. Яғни осы бөлімге кіріп, емесе ұялы телефоныңызбен кіріп, өзіңіздің зекетіңізді бере аласыз. Яғни сіздің берген зекетіңіз жоғарыда айтып кеткен топтарға үлестірілетін болады. Алла Тағала баршамыздың берген зекетімізді, садақаларымызды Алла Тағала қабыл еткей. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.